ИГИЛ и другие экстремистские группировки заявляют, что сражаются и умирают во имя ислама. Они ведут войну за сердца и умы молодых мусульман Центральной Азии. Мы пригласили в студию молодых людей из Кыргызстана, Казахстана и Таджикистана. Многие из них на этой чужой войне потеряли друзей и знакомых. И они не боятся сказать: это не во имя Аллаха, это не от нашего имени. Из стран Центральной Азии на войну в Сирию уехало приблизительно 4000 человек. Молодые люди из Казахстана, Таджикистана, Кыргызстана обсуждают в Бишкеке человеческие трагедии, стоящие за этой сухой цифрой. Что заставляет молодых людей бросить своих родных и вступать в террористические организации? Какие последствия для семей и общества несет война в Сирии? Какие меры принимаются в разных странах этого региона для противодействия насильственному экстремизму? Молодежь Центральной Азии делится взглядами на эти проблемы в проекте «Не от нашего имени». Добрый день, дорогие участники финальной сессии проекта «Не от нашего имени». Мы сегодня попытаемся посмотреть на проблему сквозь региональную призму. И я хотел бы начать наше обсуждение с первого клипа, где мы услышим личные истории участников наших обсуждений. Давайте посмотрим на экран. Парень моей сестры, да, он все бросил и уехал в Сирию. Мен өзім досым болған. Ал тоже азыр эме Сирияга кетип калган бала. Oilasi bilan ketib qolgan. U ikkita xotinli bo'lgan. Ikkala xotinini ham olib ketganda. Bizde endi жақында қайтыс болды, бір ініміз кеткен. Сонда біз жай ғана білдік, ол жаққа кеткеннен кейін тірі келмейтін. Біздің класста оқыған сондай бала, үйіндегі жаңа екі ағасы, үшеу бәрі бірге соққа кетіп қапты деп. اصلا فهمیدن اون که مثلا کسی برای چی سوریه رفته است بسیار مشکل است، لیکن من صحبت داشتم با نفری که برگشته است از سوریه همراه همسرش. تقدیر آنها دو کسش برنگشت، اما یک نفرش برگشت به تاجیکستان. سه اکاودو در رفتگی اونجا بگیم این عینی که یک تشرف بعد فصل سومروی کرد که با گفته ام و 40,000 با گفته ام یادم اومد ما خودم انیق نمیدونم امرا با گفته ام و $40,000 با آنها گرفتن. Как вы считаете, почему эта проблема коснулась нашего региона и почему это проявилось сейчас и в этом регионе? Кто как считает? Мы после Советского Союза, да, вот через столько лет атеизма у нас какой-то вакуум создался, да, и какую-то свободу дали, и очень разные религиозные течения просто начали как бы вливаться, и как раз в то время, мне кажется, наше государство не настолько было сильным, чтобы могло определить, что нужно, что не нужно, или запретить что-то, и через какие-то разные течения к нам влились разные экстремистские идеологии тоже. Это в первую очередь нехватка знаний, нехватка уровня развития самых молодежь. Бұл елдерді жалғыз байланыстыратын, яғни мұсылман діні. Ол жақтағы кеткендердің бірінші ұстанатыны мұсылман бауырлар көмектесуіміз керек. Ол жерде әрине білімсіздік та бар, экономикалық жағдай да бар. Негізі олардың осы елдерден азаматтарды алып кетуі мұсылмандарға көмектесу керек деген ойды алып кетті. Адам баласы өзі діни сенімді, дінді іздеген кезде орысша ақпараттарды қол жетімді етіп қойған. Іздеген кезде біздер оған қарсы біз оған жауап бере алмадық. Жаңағы тәжік тілінде, өзбек, қазақ тілінде ақпараттар интернет желісінде жеткіліксіз болды. Ол осы біздің Орта Азияның осал тұстарын толыққанды зерттей алды. Ол байы ма, кедей ма, ол білімді ма, білімсіз ме, оған байланысты емес.
еще фактор есть, это высокая безработица в Центральной Азии, да, странах Центральной Азии, именно среди молодежи. И молодежь просто не может именно трудоустроиться или найти свой путь конкретно. А здесь вот они там очень аккуратно их вербуют, именно какие-то гарантии там обещают, какие-то деньги, реализации именно через призму религиозности. 2 года назад я интервьюировал молодых людей, которые находятся в тюрьме за преступления, связанные с экстремизмом, терроризмом. И среди них были очень разные ребята. Кто-то был из благополучной семьи и имел работу, кто-то был в разных, так скажем, течениях ислама, но при этом почему-то выбрал именно самый радикальный, да, вариант. И для меня тогда, то есть, не было однозначными вот те причины, которые вы сейчас называете. Все-таки даже насчет безработицы я не совсем уверен, и насчет религиозных знаний. Как вы считаете, есть какие-то могут быть другие причины? Мы поняли, да, что среди них есть и воспитанные люди, есть и образованные люди, которые зарабатывают вполне очень даже хорошо, чтобы прожить, да, но тем не менее эти люди считают себя как бы неуслышанными, незащищенными, не интегрированными в обществе. Например, в нашем мусульмане, скажем так, некоторые хотят больше в расширенном варианте знать про ислам, но тем не менее государство либо какие-то органы не предоставляют эту информацию, и они попадают в такую платформу, как ИГИЛ, который как бы ошибочно предоставляет полную информацию об исламе, они попадают в этот капкан. В чем, по вашему мнению, проявляется радикальность? Как вы понимаете радикальность? Это выход за рамки чего-то установленного. Но кто заявляет, кто устанавливает эти рамки? Нет, лично для вас кто такой радикализированный? Радикал – это который переходит за рамки дозволенного, но эту рамку устанавливает государство. Когда мы говорим о тех, кто уезжает в Сирию, есть такие два основных, так скажем, портрета. Да? С одной стороны, это заблудшие, которые попали под чье-то влияние, то есть слабые люди. С другой стороны, есть такое представление, что это люди, которые сделали свой собственный выбор. Да? То есть в какой-то момент решились и уехали. Вот все-таки какая интерпретация, да? Какой портрет для вас ближе? Вот, Азиз. Во-первых, слово радикализация. Я думаю, что радикализация – это человек, который хочет изменения. Во-втором, человек решает только за себя. В некоторых наших странах, например, в Казахстане, сейчас сложилось такое представление. Люди, так как особо не разбираются в тонкостях религии, они судят по внешнему виду. То есть, если человек одел черную одежду, да, где только глаза видны, значит, он, скорее всего, радикал, и от него нужно ожидать, да, некоторую там опасность. Можно ли относить людей к радикалам по внешнему виду? Халықтың арасында стереотип пайда болады. Егер қыз хиджаб киген болса, содан қорқыныш іштей пайда болады да. Ол былай айтқанда рефлекс. Содан келетін негізі проблема ол сол бұқар ақпарат құралдарынан, өйткені олар ислам дінін көрсетеді да, соны теракттар жасаса, сол жерден проблема келеді деп ойлаймын өзім. Говорили о том, что это специальная политика в отношении ислама, да, показать ислам с плохой стороны, но при этом мы знаем, что в некоторых странах, где проживает большое количество мусульман, например, Индонезия, если считать на душу населения, то выехавших в Сирию гораздо меньше, чем, например, в Таджикистане либо в Кыргызстане. Что делает уязвимым наш регион? Там экономика очень развита. Там молодежь, в основном, они все образованные. Молодежь с Индонезии, с других ближних Дальних Востоков, они не едут на работу там, в эмиграцию, допустим, да? Мне кажется, у молодежи, возможно, нет возможности раскрыться полностью. Поскольку мы являемся, как бы, будем честными, сырьевым придатком для остального мира, то особо выбора профессии у нас в странах Центральной Азии, я думаю, немного. Давайте посмотрим следующий клип, где рассказывается история одной семьи, и потом дальше продолжим обсуждение. Мына үлкен балам үйі ғой, кеткен баланың үйі. Осы үйлерді сол өзінің маңдай тері қара күшімен салды осы үйді. Марат, сол кеткен балам ғой енді, өз күшімен, осының барлығын өз күшімен істеді бәрін. Мараттың еңбекқорлығына таңғалатын едім. Күндіз түні жұмыс әйтеуір, жұмысын, ісін істеп келіп отыратын еді. Келеді сабағына кететін жұмысқа.
жақсы сабақ беріп жүрген, орыс тілінен сабақ беретін. Әйел үйде домохозяйка болып әйелін жібермей қойған. Машинасы бар, таксовать етеді. Ойдағырда бір тыпырлап тыныш таппайтын еді ғой бұл. Содан бір күндері, ойбай мама деді, мен намаз оқимын деді. Оқысаң оқы. Ағам қарасам бала шағасымен намазға барып жүрді. Осы жерде мына жанымызда орталық мешіт бар, сол жерге барып жүрді. Кейін мен де намаз оқыдым ғой. Олардікі басқа екен де, бүйтіп не қыл олары, былай, нелері. Содан кейін міне жердегілер айтты, сендердің тұрыстарың өзгеше ғой десе, жоқ, сендердікі дұрыс емес. Мынау дұрыс емес, бұның отырғаны дұрыс емес, сіздің отырғаныңыз дұрыс емес, менің отырғаным дұрыс емес. Сөйтіп міне жердегілермен, молдалармен ұрсатын болып кетті бұл. Балам дедім, сенің дедім, мұның дұрыс емес дедім. Білмеймін, оның өзінің ішіндегі несі ол, сыртқа шығарған емес ол, біз ешкім білмеген. Егер білетін болса, біреу жам айтар еді, осындай жасап жатыр екен деп. Менің үйіме бармайтын болып алды. Менің үйімнен тамақ жемейтін болып алды. Сіздер қайерден албатсыздар етті, тамақты дейді. Қасаптан, кәдімгі базардан. Жоқ, ол харам. Ол мені алдады. Ана үлкен балам екеуміз деді, Қырғызстаннан барып машина алып келеміз деді. Машинасын сатқан, малын сатқан, Шымкенттегі үйін сатқан. Өзі жазып кеткен ғой. Арыз жазып, 1 жылға 5 содержание жазып кеткен. Арыз жазғанда маған жазған емес. Мен білмеймін де. Секретаршаға тастағанда кетіп қалған. 1,5 айдан кейін ба хабарласты ғой. Біз же Шамға кіріп қойдық, Сирияға кіріп қойдық. Даиш па жаңағы ислам мемлекеті, соны құруға кетіп жатырмыз деді. Енді біз о дүниеде жаннатта кездесеміз деді. Біз мұджахид деген Алланың әскері, шахид деген өлім деген сөзді. Мұджахид болып кеттік, Алланың әскері болып. Бізге кәпірлерге соғысаш, Алла Құранның өзінде солай айтылған деп. 6 бала, 2-і 8 адам кетіп отыр ғой. 8 адам, ең болмаса біреуін қалдырып кетсе болады ғой мазар. Мен сондай бала тәрбиеледім ба? Осындай болсын дедім ба мен? Әнің қайтыс болды, шахид болды дегенде, сонда сенде малейший чувство жоқ па деймін да, перзентің кетіп отыр. Сөйтсем, бізде қуанады, бізде бір-бірін құттықтаймыз дейді. Алланың жолында құрбан болды деп құттықтаймыз дейді. Қарап тұрсаңыз, 22-23 жасында кетті ма? Ол бала не көрді? Мысалы, ешнәрсе көрген жоқ. Ол Алланың жолында құрбан болды. Ол жаннатқа барады дейді. Мен айтамын, гарантияң бар ма? Ол жаннатқа баратынына ешқандай гарантия жоқ. Құдай бұйыртса, қазір кіші інім жаңағы Диас, ол да жаңағы Құдайдан дуға тілеп жатыр. Ол да жаңағы шахид болса деп. Міне өзінің перзенттерін өсіріп, өлімге қиған адамнан не үміт, не қайыр. Ертең маған ол өлім тілемейді дейсіз бе? Вот у нас есть участник, который некоторое время имел переписку вот с этим человеком через социальные сети. И, насколько мне известно, он еще жив и еще находится в Сирии, да? Бізде как раз Қазақстанда 2006 жылдары Ақтөбе және Алматы қалаларында теракт болды. Сол кезде осы Марат Мәуленов и Нұрдәулет Амангелдиев екеуі баласы ВКонтакте арқылы пропаганда жасап, сол терактыны көтеру үшін Қазақстанның әр осындай жүрген, идеологияда жүрген адамдарға насихатын жасай бастады. Мен бірден кірдім, одан кейін тікелей парақшасына кірдім, өзіміздің азиат адамдар дашыпты қарап іздесем, біздің Қазақстан оңтүстік аудандарынан болып шықты. Содан кейін бірден түсіндім, ертеңгі күні оны органдар парақшасын жабатындығын. Содан кейін барып, бірден суреттерін өзіме көшіріп алып, бірақ жазым, мен сізбен сөйлескім келеді, сізге не жетпеді бұяқтан деп айттым. Одан кейін ол кісі келісті.
бірақ баласымен сөйлескенде баласы өте сондай агрессивті де болды. Мүмкін жас болғандықтан ба, ал әкесімен кішкене сөйлесе алу мүмкіндік туды. Бірақ әкесі сөйлескенде де... Какая основная причина, по которой вы уехали? Что именно их заставило уехать? Что он сказал? Бір причинасы өздері регионда жүрген кезде жергілікті жаңағы діни қызметкерлер, одан кейінгі құқық қорғау органдарына өшпенділігі болған бұл кісінің. Сонда было давление некоторой стороны. Сонда жазған жаңағы посттарында айтатын жергілікті мешіт қызметкерлері, имамдар түскен ақшаны халықтан дұрыс жұмсамайды, өздеріне жаратып қояды деген мәселелерді көтеретін. Я все-таки хочу апеллировать на такие, я не знаю, заявления, что типа у нас государство все контролирует и давление, на верующих есть давление, потому что, я не знаю, как можно давить на верующих в стране, где религиозных учебных заведений больше, чем светских учебных заведений, да, во-первых. Это, во-вторых, то, что я не знаю, мне кажется, это удобно выбрать такую позицию. На нас оказывается давление, мы такие эти, и поэтому мы будем воевать. Я не знаю. Здесь получается так, что одна группировка обиделась на другую группировку. А что на самом деле толкает людей тогда к выезду? И я не знаю, это может быть это какие-то психологические проблемы у людей. То есть в Кыргызстане вы не считаете, что есть давление стороны нет. госорганов? Я не знаю. Ислам — это единственная религия, которую могут просто ходить и потом дават устраивать. Да, вот это. Я не знаю, другим религиям, представителям других религий это не разрешено. Я не знаю, откуда у них взялась вот эта навязчивая идея, на них давление оказывает. шояд ки ҳамун фазо, ҳамун минтақа барояш созгор набуд барои бароварда кардани хоҳишҳои диниш ва дар ҳамин замон, дар ҳамин лаҳза аз Сирия ё ки аз ҳамун касе ба вай аз уҷа ваъда кард ки дар иҷа биё, дар иҷаҳо мисол ҳастай шароитҳо барои намоз хондан давлати исломӣ, шояд ки тез ба ҳамон дода шуда, мисол рафта дар уҷа муҷоҳид шуд. Как вы считаете, можно ли запретами бороться с этой проблемой? Да, у нас очень много запретов, но я считаю, что это правильно, потому что государство, возможно, таким образом пытается нас защитить. Diniy cheklovlar yoki qandaydir bir cheklovlar bilan baribir hech narsaga erisha olmasak kerak deb o'ylayman. Chunki bir misol keltirib o'tsak, O'zbekistonni misol keltirib o'tamizda. Diniy cheklovlar juda ham ko'p. Misol uchun O'zbekistondan ketganlar ham ko'p bo'lsa kerak deb o'ylayman, shuncha zapret bo'lgani bilan. Boshqa yo'lga buruvchi odamlar mana seni shunchalik zapret qilyapti, biz shu yo'lda tanlashimiz kerak. Shu yo'l bilan biz erkin bo'lamiz yoki boshqa yo'lni tanlaymiz. Lekin hozircha bu yerda emas. O'zbekistonda buni qila olmaymiz. Hozircha Siriyada qilib turib, Siriyada g'alabaga erishib, keyin O'zbekistonga kelamiz degan yo'llar bilan ham aldov yo'llari bo'lgan. Берсек болады. Мысалы, біздің Қазақстан Республикасы көп этносты мемлекет болып табылады, 130 ұлттан құралатын. Ал егер біз ұлттардың арасына тыйым салатын болсақ, немесе жаңағыдай шектеулер, дискриминация бір нәрселер болатын болса, ол кезде ұлтаралық қақтығыстар, конфликттер болуы мүмкін. Ал егер де біз өзіміздің жағымызда олармен идеологиялық тұрғыдан күреспей, тек тыйым ғана салып тастайтын болсақ, ол кезде үлкен даудамай немесе біздің елімізден басқа жаққа, біздің тыйым салынбаған жаққа кету деген нәрселердің көбейіп кетуі өте ықтимал. Сейчас в Казахстане хотят ввести такую меру, связанную с ношением одежды. То есть, если одежда будет препятствовать распознаванию лиц, то людей будет штрафовать в публичных местах. То есть, это в том числе направлено на то, чтобы бороться с экстремизмом. В целом, вот как вы считаете, вот такой подход, он помогает сейчас бороться с экстремизмом? Либо есть какие-то другие примеры, которые более эффективны? Мен ойымша Өзбекстандағы запреттерге мән беріп, солардың запретін қолдану керек деп ойлаймын. Сонда азаю мүмкін ықтимал. Вот, например, есть такой радикальный способ ограничения. Это когда на улице ловят и сбривают бороду. Либо не пускают детей в школу из-за того, что у девушки там платок. Вообще, как вы считаете, это не провоцирование, наоборот, Фируза? Государство тоже анализирует. Если все так плохо пошло, почему бы и не запрещать, почему бы не контролировать? Не только в Таджикистане, и в Узбекистане. Я хочу сказать, если в другой стране было бы такой же рейтинг, то я думаю, что другая страна тоже бы какие-то меры привлекла к этому. метарсам ки ин мамнӯъ кардани ҳамин чизо баръакс боиси афзоиши ҳамин гурӯҳҳои норозӣ мешавад ва онҳо кӯшиш мекунанд як ҷомеае барои худ пайдо кунанд ки барои онҳо ҳамин озодиёро метиҳад.
фикр яъне ки бигзор ки бо ҳамун рӯймоли худшон ба дарс бираванд. ин аввал ин мисол чизи миллии мо ҳастай, либоси миллии мо ҳастай. Дуюмин ба ягон кас зарари худша намерасонад. Мисол В Кыргызстане, насколько мне известно, более либеральный, да, подход к этому? Именно в Кыргызстане свободно можно ходить в школу, да, в хиджабе, свободно можно посещать университеты, также в госучреждениях работать, да. Если запретят именно как бы носить хиджабы и запретят, например, какую-то внешнюю атрибутику, это вызовет агрессию. И почему? Из-за того, что органы, которые компетентны выявлять радикализацию в нашей стране, почему? Из-за того, что они не могут выполнить свою работу, должны страдать мы. Қазақстанда негізі үкімет бірден тыйым салып тастап шешкісі келеді. Бірақ ол дұрыс емес, өйткені бізде ең алғашқы осы теракттер болған кезде де мемлекет тура солай жасағысы келді, бірақ одан өзгерген түгі жоқ. Қайта олардың өшпенділігі артып, мемлекетке қайтадан шабуыл жасағысы келіп, органдарға тиісіп сондай жағдайлар көп болды. Тіпті қазір бізде Қазақстанда тыйым салды. Мысалға, мұсылман адамдар жай қоғамдық ортада егер өзінің намаз оқитын болса, тіпті кәдімгі үлкен көлемде айыппұл салынады. Давайте попытаемся составить портрет. Кто такой экстремист и как его определять? Вот один-два признака можно каждый назвать? Вот давайте начнем с Асета. В первую очередь экстремист — это человек, который ставит свои убеждения превыше убеждений других людей и превыше моральных норм. Хорошо. Следующий, Нурдәулет. Қысқаша айтқанда, олардың түріне қарап біз айта алмаймыз. Өйткені теракт жасайтын немесе басқа да іс-әрекеттер жасайтындар сақалын атсап немесе онсыз-ақ барып жасай алады дегіміз келеді. Бывают очень грубыми и очень нетерпимые они. И только свое. Они мусульмане, так, в кавычках, идеальные. Это человек, который ставит какие-то религиозные свои, ну, не знаю, веру выше светскости и, не знаю, мечтает, чтобы когда-то был халифат в этой стране. Экстремистке бұл тек қана дінде жүрген адамдар ғана бола алмайды. Әрбір адам экстремист болып кетеді. Ол қандай? Егер де өзін әркімнен жоғары қойғанда, ол нацизмге апарады, одан кейін радикализмге апарады, аяқ экстремизмге апарады. Ман фикр мекунам ифротгаро, яъне террорист шахсест ки ба фазои ҷомеа, фазои динӣ ва фазои сиёсӣ ҳамун ҷомеае ки зиндагӣ мекунад розӣ нест ва мехоҳад ки яъне ки хоҳишоти худаша дар ҷои аввал бигзорад ва фикри дигароро ба инобат нагирифта, он чизе ки худаш мехоҳад ҳамеша айпай баровардани хоҳишҳо, яъне ки ҳамун фаҳмишҳои худаш бошад, идеологияи худаш. من فکر دارم که امی ریش ماندن سطر کردن ای خود یک رنگ تروریسم می شود. برای آن که وقتش ده امی سطر حجاب نبود موده در تاجیکستان. ای چی اومدگی ایران؟ ای خود همون ایران ای. Aymu neyiz? Ben ekstremist degende İslam dinini жүзүнө маска кылып, Аллахтын аяттарыны ушул акчага саткан адамдарга өзүнүн ушул жаман максатына жетишиш үчүн бардык арам жолдорду өзүнө адал кылган, ушул Аллахты акчага саткан адамды, адам деп айтпайм аны, бир жандык. Это не имеет национальности, это не связано с этим. То есть экстремиста мы можем распознать не по внешности, мы можем распознать его только по тому, как мы с ним поговорим. Спасибо большое. Очень много, да, было определений, характеристик, признаков, и как-то очень сложно составить один общий портрет. Я предлагаю перейти к следующей части и посмотреть видео из Таджикистана. روز بود اومدم مادرش گریه دارد که پسرم زنگ زده است تلفن قطعی هم خیلی گفته دعا تیر من ده راضی شوید از من که من سوریه میرم جنگ جهاد میرم میخوام شهید شم درآمدش نقص بود و پولی سامان اگر گردونیم 5000 سامان میگیریم ماهشتا برای پول رفتگی نیستیم بچه اینه ما انیق کردیم این برای همین جهاد در راه الله شهید شدن
шабо хоб намебурд моро. Ҳама гирья мекарданд дар хона. Модараш инчунин аз хӯрохӯрӣ мондагӣ буд. Як даҳшат буд, як рӯзи сиёҳ буд сари модар. Намедонистем ки чӣ кор кунем. аз телефонҳои кардагӣ писарам фаҳмидам ки рақамҳошон Турсияе. Билет харидем, самолета паридем, рафтам Турсия. Турсияда ман консулствои Тоҷикистон қабул кардам. Консулствои Тоҷикистон мана тавсия додам, фаҳмонданд ки чӣ кор кардам дар кор. Ман якта сурат доштам ки писарам дар ҳамон Турсия вақте ки футбол бозӣ мекардам стадионда, ҳамонҷода сурат гирифта роҳӣ кард ба модараш ки ман зинда ҳастам. Анам аз рӯи ҳамон сурате ки мо гирифтем, телефон ҳамон консулствода коргаро ҳам тамошо карданд, ҳамон аз рӯи табиати ҳамон стадион гирду пеш шинохтанд ки шудаем. баъд ҳамонҷо рафтем, ҳамон стадиона дидем, тамошо кардем, хонаҳои гирду пеш ҳамон стадиона кофтем. Уҷа ҳамон иҷоранишинои тоҷик бачаҳо бисёр буданд. Ҳар хонада 4-та 5-та бачаҳои тоҷик, узбек бачаҳо. Уҷа наёфтем мо писаргуна. Гашта омадем консулство. Ман боварӣ надоштам ки меёвам бачаам. Тамоман боварӣ надоштам. писари ман бо ҳамон бачаҳои Турсияда мехонданд, донишҷӯён ҳамон қатир алоқада буд. баъд як донишҷӯя гуфтем ки хаям гап зан ҳамон бачада, биёя хонаи ту меҳмонӣ биёя. Вай гуфт ки ман тамом кардам института, хона мерам, Тоҷикистон мерам, ягон сухан дошта бошӣ, падару модарта рафта бинам. писари ман телефон дод гуфт ки рӯзи пайшанбе меём. рӯзи пайшанбе мо бо ҳамроҳи консулства, ҳамроҳи терроризми Истанбул, ҳамон метрое ки гуфт ки мебарам, метрода истодем, нигоҳ кардам. баъди 4 соат метро биромадам. душанбе овардем шуд 2 моҳ турмада буд. 2 моҳ пас хай аз кардаш пушаймон шуд. фаҳмид ки хатокар аст. қиин аст вақте ки рӯзи сиёҳ сар одам меояд, амуна роҳ шаёфтан дар кор. хай фикр мекунӣ худат ки наравӣ барои фарзандат, ки мера фарзанди туро меорад дигар ҷо. барои ҳамин сафар кардам, рафтам, писарам ёфтам. Вот в случае этого парня, да, он из благополучной семьи, у него была хорошая зарплата, из полноценной, да, семьи. Чем он мог бы быть недоволен? Может, он был недоволен все что угодно, окружение, семья, я не знаю, какие-то законы его не устраивают, мы не можем узнать. Но когда вот там ущемляют тебя, а потом другой подходит и говорит, что ты сможешь это, ты герой, героизм. Этому парню сколько лет? 25 максимум. Если ему все было в достатке, я не знаю, может, он поругался со своей девушкой, может, какие-то конфликты были, которые ущемляли его. А там ему обещают проявить себя как героя, героизм. Ты воюешь, ты выигрываешь. А какова ответственность семьи в данном случае? Как вы считаете, вот было сказано до этого, что воспитание, да, все-таки играет важную роль? Да. В этом случае можно ли сказать, что родители не дали правильное воспитание? Родители все равно ответственны должны больше общаться, больше просвещаться и знать, чем парень еще интересуется. То есть это тоже, наверное, вот важно было. Такой вопрос. Вот как вы считаете, есть ли в регионе, да, ну, каждый будет говорить про свою страну, конфликт между старшим поколением и молодым поколением, когда взрослые не понимают молодежь? Мисалы үчүн биздин ислам динибизде айтат да, сени ата энең, сени чоңдарың канчалык жаман болсо деле, сен аларга урмат сый көрсөт деп айтат да. Сен просто деди, даратыңды алып, намазыңды кылып, алдыда Куранды ачып, окуп, аларга көрсөт деди. А если родитель будет запрещать читать намаз, как вы считаете, или не пускать в мечеть, в этом случае как быть молодому человеку? Эгер сен ибадаттарыңа
ата энең сага каршы көрсөтсө болсо ага көрсөтпөстөн кылышың мүмкүн. Бопту деп боптур апа макул деп туруп ага көп деле ал ушул иманга келгичейин жашыруун жол менен дагы ушул ибадатын улантышы мүмкүн. Большинство, наверное, из родителей нашим, наверное, советские люди, которые выросли вообще в другую эпоху, их детство прошло под другими обстоятельствами. И в мечеть идете, да, они слышат, они могут сказать, а что ты как бы постоянно ходишь, они вот так могут сказать. У вас родители читают намаз? Не, у меня пока не соблюдает. Они, да, слава богу. И нету никаких недоразумений на это? Не, все шикарно, все прекрасно, все отлично. Мне кажется, в Кыргызстане, наоборот, родители рады того, что раньше молодые ребята пели, сейчас они ходят в намаз, да, нормально, мне кажется. В Казахстане после того, как произошли теракты, у нас пошла обратная тенденция. То есть у нас тоже до этого родители радовались, когда дети ходили в мечеть, но после этого стали запрещать и говорить, что лучше не надо, вдруг тебя там экстремисты завербуют, да? من فکر میکنم که اگر همه خیلی ضرورت پیش اومد و فرزند نیتی نماز خواندن کرد، پدر مادر باید وای از این راه باز ندارن و کوشش کنن که همون فرزندی که سو خواهش‌های دینی علاقه برآورده کرد و میخواد که نماز بخواند، میخواد اسلام را پیروی کند، کوشش کنن که همون را بر رویه عنعنوی که خیلی که در منطقه خودشون میخونن، رویه عنعنوی معمولی که همه مردم در همون منطقه میخونن، با همون رویه یعنی که راهنمود کند. در عکس حال اگر وای با یک رای معینی که عنعنوی که هست روان نکنن، وای میتونه که با همون یگان گروهی که پیدا شده است یگان رویه عقیده های غلط دارد با همون شامل شده در پای برآوردن خواهش‌های دینیش با زیر همون. Мне кажется, накладываем чересчур большую ответственность на родителей, да, что они должны правильно воспитать, по традиционному исламу. И вот следующее видео как раз про то, как внутри семьи вот, могут быть разные понимания того, что такое правильный ислам, что такое неправильный ислам. Давайте посмотрим. Ой, жаным, сен қайтып келдің бе? Не қайтып келдің? Қазір қайтадан барасың әжеге. Әже жоқ па үйде? Бүгін 4 жастағы Әсияның өміріндегі ең маңызды күн. Ол балабақшада көз ханшайымы байқауының жеңімпазы атанды. Сымақты басайын, сайын бедің ағайын. Жанат қызы Асия, авдан сатыдайын. Әкемді мен жұлдызы, анамды мен құндызы. Кекбай аттым будын, мен өнеме бір қызы. Әсия әкесінің атын тек өлеңде есіне алады, және тек суреттен көреді. 2015 жылдың тамызында Әсия 11 айға толғанда Жанат бір топ ауылдас жігіттермен бір түнде Сирияға кетіп қалған. Онда ол ислам мемлекеті экстремистік тобына қосылған. Мен как раз неге жұмысқа шығып, енді неттім да, отпускадан кейін адам бір түрлісін барсам, сізді директор шақырып жатыр деп, өзім ұшып кеттім, құдай-ау жұмысқа бүгін ғана шықтым, не болып қалды. Директор отырды да, анар осылай күйеу бала Сирияға кетіп қалыпты. Мен түсінбей қалдым. Құдай-ау Сириясын естіп, кім Сақтағанов деген сенің күйеу балаң емес пе деп сөйлеп, маған сөйлесін, иә деп, Сирияға асып кетіпті күйеу балам, білмейсің ба деп. Бір түрлі, мен отырған жерімде прям отырып қалдым осылай орындықта. И учительскийден шықтым да, прям көзім жасқа толып кетті, бірақ жылай алған жоқ. Сосын уже екінші этажға мінгеннен жылап жердім ше. Как раз звондадың ғой? Бүкіл мектепті басына көшіріп жылап жердім. Жанат жалғызбасты ананың ұлы. Анасы ұлының артынан Сирияға кетіп қалған. Сол жақтан 28 жастағы ұлының өлгенін хабарлаған. Бізге құр айтып жүрді, мәшіне теуіп келеміз, Астанаға барып, қасында жаңа тоже кеткен бір бала бар, бағынан екеуміз мәшіне теуіп келеміз деді. Мамасы да қуанып жүрді. Көрінгені машинасын алғанша, одан да кәдімгідей не тіппандай с нуля неден Астанадан теуіппесін деп сөйтіп қуанып жүрді. Әсияның анасы Әсел Жанатқа күйеуге 16 жасында 9 сыныпты аяқтай салысымен шыққан. Содан кейін Астанада оқимын деген арманын хиджабқа айырбастаған. Қазір жасы 20-да.
Үйінде телевизор көрмейді, музыка тыңдамайды. Мұның бәрін харам деп есептейді. Қазір қызы Әсия екеуі Сәтбаев қаласында тұрады. Мен кейінгі кезде осы өзім садикте істедім, сол кезде естідім. Мама сіздерде столовыйда орыстар, мен басында бергім келген немерем кішкентай. Сонда қызым айтты, мама мен ол садикке бермеймін, потому что тамақтарымыз харам деп. Сол кезде естіп қалдым, мен біртүрлі болып қалдым мен. Сосын енді қазір өзі садикке беріп жүр, жақсы шағын орталығында, жарты күндік ше. Игенбай мұның бәрін немересі өскенде қалай жеткізетінін білмейді. Не скажем, дочка. Не скажем, вернется папа, вернется, так скажем. Я далеко ушел. В общем, заработка. Не знаю сейчас. Как вам кажется, нету ли сейчас у нас в странах, в наших обществах признаков раскола в обществе по вероубеждению? И вот что делать с такими случаями, с такими людьми? Нету ли у нас раскола? Ну, в основных понятиях, вот основах религии у нас как бы нету, да, то есть у нас во второстепенных вещах есть какие-то разногласия, возможно, такие, но не играют главную роль в наших этих, да, отношениях, в мире и согласии. Когда люди говорят, что читать музыку, слушать музыку — это харам, да? Это разве второстепенная вещь? Мне кажется, это очень важно. Конечно, это второстепенная вещь. Это каждое вот именно течение трактует по-разному. Это не является основой религии, да, это концепция музыки, да. Какой-то есть иштихады разные. Кто-то говорит, что это, возможно, таки нежелательное действие, кто-то говорит, ну, это нельзя, да. Кто как, но из-за этого я никогда ни с кем не ругалась. То есть она послушалась мужа. То есть муж уехал в Сирию, да, ну, понятно, что у него были определенные убеждения, она их придерживается. То есть если судить с точки зрения ислама, то она же права, по сути. Нужно слушаться в том случае, когда идет правильная интерпретировка, да? То есть, получается, если он трактует правильно, то тогда нужно слушаться. А если он несет ересь, почему она должна слушаться? То есть по исламу жена может сказать, что, извини, муж, ты не прав? Конечно. И Конечно. что она делает? Разводится? Да, разводится. 2014 жылы кетті ғой күйеуі Сирияға. Жаңа бағыламен бірге мен класстасым. Өткен сессияда да айтқам. Енді ол әйел, онымен жұмыс істелініп жатыр Сәтбаевта. Бірақ оның беті бері қарамай тұр. Менімше ол әйел не қалайды? Яғни Сирияға кеткісі келе ма, оны жіберу керек. Ол уже адам болмайды, ол адам. Может, общество сами виноваты в том, что эти люди оказываются изолированными, отчужденными от нас? Ой, бізде қаты өте көп деп ойлаймын, потому что біз тура ислам динінің малыматын берішіміз керек дейбіз. Только керек дейбіз, бері қаракет қылбайбыз. Вот ребенок, да, воспитывается, она пока еще маленькая, но она повзрослеет и задаст вопрос, все-таки, почему мой отец выбрал этот путь, почему моя мама не общается с нами, да, и как в этом случае, что и говорить, то есть можно ли сказать, что твоя мама не права, она вообще там пошла не по тому пути, а вот будь как мы, да? Я думаю, что до 16 лет вообще нельзя касаться этой темы, потому что ребенок еще психически не сформирован, и любая информация может дойти до нее. Ребенку задают вопросы. Я думаю, что до 16 лет я не буду разговаривать с этим ребенком на эту тему, потому что когда она будет спрашивать, я могу ее обманывать. Она на заработке, она уехала, у нее дела, она болеет, ей все что угодно. Но на такую серьезную тему с ребенком то есть обман это нормально? Обман это нормально. Но это лучше, чем сказать, что твоя мама неправильная, потому что возникнет вопрос, а где правильно? А почему вы думаете, что неправильно? Каким путем она пошла? А потом мне придется раз правду до конца говорить, а потом дойти до того, что его отец пошел в Сирию. А в исламе вообще можно обманывать, говорить неправду своим детям? Я думаю, что нет. Нет, но да? без обмана никто не сможет прожить. Я сейчас предлагаю посмотреть еще одно видео. После этого мы продолжим наше обсуждение. Benim kızım başı otası kasal için başı mahalleye berdim. Meni otasının kasalligidan meni baştaqa uyda o'tirib qolganligimdan qudalarim foydalanib ashaqqa jo'natib bordi. Ketayotganda men hech narsani bilmaganman bolam. Qudam kelyapti-ki Qozog'istonga borib keladi 2 oyga dedi. Dedi men ham bo'pti dedim. Shu bilan ketdi. Qaytib qizim meni ko'zim uyimga kirmadi.
keyin uyga borsam biz bilmaymiz dedi. Keyin qarasam ular hammasi oilasidagi hamma yo'qni bilarkan, meni qizimni aldashib Qozog'istonga deb turib ashaqqa jo'natishib yuboribdi. Keyin aeroportda kamerasida hamma yo'q chiqyapti. 2014 31 dekabr 3:45dagi 361-reysdan jo'natishib yuborgan ekan Turkiyani reysinikida. Qizim keyin yig'lab, qanchadan keyin istab so'rab yurib qisam, aya, o'zim ham bilmayman, samolyotdan tushdim, tog'ma-tog' o'tdim, dengizlardan o'tdim, qay kelganimni men bilmayman. Harob uylarda yashaymiz deydi, chegarada turamiz deydi. Ular erkaklar bilan gaplashmaydi ekan, betini ko'rsatmaydi ekan, hech ham ko'chaga chiqishmaydi ekan ular. Bolalari ham shu uyda o'tiradi. Bittasi 5 ga kiradi, dekabrda. Bittasi 2 o'tdi-da. Men banaqa kutib, otasi oxiratga qoldi ko'rishni. Otasi mana tili yo'q bo'lib qoldi qizim ketgandan keyin. Tili yo'q bo'lib 14 yil yotdi. 14 yil yotib gapira olmasdan oxiri yig'lab mana qilib yurib o'lib ketdi. Otasi o'lgan kuni ham rosa yig'lab telefon qildi. Yuragi bilganda telefon qildi. Uyimda janoza odam ashuncha qizim telefon qila olibdi yuragi bilgandek. İltimas deyman meni qizimni olib kelib bersin. Otasi oxiratga qoldi, men ham oxiratga qolib ketmay qizimga. Men ham bu dunyoda umid bilan boqqanman, qizimni umid bilan yuzini ko'ray, qizimni oxiratga qolib ketmasin ko'rishim. Вот лично для вас, о чем это говорит эта история? Кто виноват в том, что дочь уехала, и кто должен нести ответственность? Государство, близкое окружение, родители? Men hozir rolikni ko'rib turib, o'zim какой-то shok kechirib qoldim men o'zim lично. Endi bularni uydagi obstanovka, har kungi bo'layotgan ahvolda men вообще-то tasavvur ham qila olmayman. Bu yerda bu xolani aybi yo'q. Men бұл жерде ата-анасының кінәсі болып тұр шамалы. Ата-анасы қыз баласына контроль жаса алмаған сияқты. То есть был слабый контроль стороны родителей, и они просто упустили ее из виду. А возможно ли вообще проконтролировать детей? Әрине, балаға күніне сен балаңа 10 рет, 5 рет қоңырау шалып жағдайын біліп отырмасаң, ол ата-ананың тарапынан ол қате дүниеде өсіп. Ребенок совершеннолетний. Сонда да менің жасым 28-де, бірақ мен күніне әкешеме сөйлесіп отырам. И когда начнется ответственность человека и заканчивается ответственность родителей? Мне кажется, глупо говорить об ответственных родителей, об контроле родителей над детьми в 21 веке. Здесь никто не виноват, ни государство, ни мама, ни девочка сама. Она вышла замуж, у нее был больной отец. Она не знала, она сама говорит, что она не знает. И если девочка была бы вот именно под таким давлением, или же сама бы решилась, она же в Сирии, она звонит, она плачет, она хочет вернуться, но уже никак. Вот я хочу вопрос, это кто уверен сейчас здесь, что со Сирии можно вернуться обратно? Мы даже не знаем, возможно, тысячи людей, которые хотят вернуться обратно, которые по обманам попали. Но если это ведь реально или нет? Я хочу пригласить в студию героиню, которую вы только что видели. Это Равшан апа. И вы можете задать все вопросы лично ей. Приглашаем в студию. Пожалуйста. Ya Allah. Саламатсыз ба? Равшан апа, кому вы хотели обратиться? Кто вам сейчас может помочь в этой ситуации? Menga только Alloh yordam beradi. Men qo'shnimga berganman qizimni. Do'di men ham bo'pti debman, hali qo'shnimga bo'pti deb qizimni berdim. Berganimdan keyin kuyov bola Qozog'istonga borib 2 oyda bir keladigan bo'ldi ishlab keladigan bo'ldi. Men ham endi hayot shu ekanda deb
qiz bola ojiz berganingizdan keyin haqqingiz yo'q berganingizdan keyin kuyov bolaga musulmonchilikda biz hech ham mana shu qiz bolani 18 ga kirgandan keyin birovga berganimizdan keyin tarbiyasiga aralasha olmaymiz. Qizim keldida Qozog'istonga ketyapmiz aya dedi. Qizimga ham Qozog'istonga ketamiz debdi. Kuyov bola kelib Qozog'istonga dedi. Qudam aytdi 2 oyga borib kelamiz dedi. Borib kelishadi dedi. Bahorda kelib dekonchiligini qilaveradi yana dedi. Men ham bo'pti debman, qizim keluvdi duo qilib kuyov bola bilan chiqaribman. Bilmagan holatimda 9 kun bormadim qudamnikiga. Qudam bir og'iz menga mayoqqa ham ketdi demadi, bir og'iz bu narsa demadi. Masudaxon nima bo'ldi bolam? Shu mahaligacha 3 kunda Qozog'istonga yetardi. Nima sababdan bunaqa xabar kelmayapti desam, og'zini dimlab turib, meni unaqa bolam o'lgan. Borib so'rasam, unisi bunisi aytdi, bu bola dedi, Siriyaga ketib qolmadimikin dedi. Hali qizimga telefon qildim, istab so'rovlar bilan telefon qilsam, aya siz qadam bildingiz meni bu yerdaligimni dedi. Dedi, qizim, sen nimaga menga indamay ketding desam, aya bola yo'lda qiylarib qoladi, samolyotda ketamiz dedi. Men ham xo'p dedim, bir mahal qarasam, Turkiyaga kelib qayga tushganimni bilmayman. Bir odamlar keldi yanimizga, bitta mashinaga soldi. Qayga olib kelganini bilmayman. Tog'ma-tog' yurdik, bir yerga keldik. Mana domdaman, hech qayerga men chiqmayman. Ayollar chiqmas ekan yerda ko'chaga. Qizim kelasanmi desam, haligi bir qizim bor, bir ham shirin ko'rsanglar bo'ladi. Fatima degan qizim telefonlarni o'padi. Bujon bizni olib ketinglar, meni olib ketinglar, bujon deb yig'laydi. Mashhadda Gumonda ketganida yetga borib bitta o'g'il tug'di, undan keyin yana bitta o'g'il tug'di. Hozir 3 ta bolasi bor endi. Endi qizimni qanday qilib olib kelishdi yo'lini hech qachon qilib o'ylanib o'yimga yetmayapman. Qaysi yo'l bilan olib kelishini bilmayapman. Lekin hayotda adashdim. Их обманули или они знали, куда ехали? Как вы думаете? То есть они попали под влияние чего-то, либо... Meni 100% aldadi bolam. А вы как общаетесь через видео? Вы видите свою дочь, внучку, дочку, да, через видео? То есть, что они живы, что они там находятся? 3 ta nevaram bor, tirik. Kuyov bolam ham tirik. Kuyov bolam o'tib borgandan keyin yetga. Ular bildiki yomon yerga borib qopti bolam. Otasi shunday ichmagan, chekmagan. Erkak kishi yotmasin. Menda qarab turib orqa oldidan silasa ham qarab ko'chaga qarasa, qarayman kimni kutyapti deb nevaralarim, qizlarim hammasi kiradi. Yana bir qaraydi. Ra'no qizi kutyapti-da deyman. Shu bilan gaplashyapsak ham manda qilib qo'yadi. Shu bilan yig'lab ko'zda tumalog'i yoshi bilan yig'lab qolaveradi. Qizingizda, kuyov balangizda kelgisi kelib жатыр ғой елге. Енді Қырғыз Республикасы, жаңағы ұлттық қауіпсіздік қызметі, үкімет бір шара қолданып жатыр ма? Олар келгісі келіп тұр ғой елге. Hozir esim olib kelish kerak deyapti, lekin ularni makonini bilmayapti. U tashqariga chiqmaydi ular, domda o'tiradi. Дети тоже не выходят, не ходят в школу. Yo'q. Ее муж воюет, а что делает ее муж? Yo'q, unaqani bilmaydi, aytmaydi, uyda yeri. Uyda deydi. Uyda yeri, unaqa yo'q, aytmaydi unaqasini. Agar urushga ketsa, urushga ketdi deb aytardi. Yo'q, unaqa yerga ketmaydi. Kuyovingiz bilan 1-2 marta gaplashdingiz, a? Burun. Bir marta. Shu vaqt so'ramadingizmi yo so'ragingiz kelmadimi? Nima uchun ketdi? Uni aytmaydi. So'radingizmi siz? Bir marta so'rab ko'rdingizmi? Aytmaydi, u narsani hech qachon aytmaydi. Bu mavzuda gaplashmadingiz? Yo'q, u narsa. Qizingiz bilanchi? Qizim bilmaydi, hech narsani bilmaydi qizim. Бұл жерде үкімет пен қауіпсіздік қызметі дұрыс жұмыс істеп отқан жоқ. Өйткені олар байланысқа шыққан кезде кез келген точканы анықтауға болады. Яғни олар бұл жаққа олардың келгенін қалап отырған жоқ. Мен біреуді қазір ашуландырып қоймайын, бірақ Қырғыз Республикасының қауіпсіздік қызметі бұл жерде баяу жұмыс істеп тұр. Ну, если они даже будут знать, где находится, да, географический человек, а разве они могут туда поехать, и это же не открытая зона? То есть сам доступ будет ограничен, я думаю. Ну, во-первых, надо понимать, что это Сирия, зона боевых действий, и там вряд ли кыргызские спецслужбы могут туда поехать, забрать одного человека. Это наши ребята, и мы забираем их, да. У нас по закону, если они вернутся, у нас за участие в боевых действиях в составе террористической организации, они могут быть лишены просто гражданства Кыргызстана, да. Кыргызстан просто откажется от них. Как вы считаете, правильно ли, что их посадят в тюрьму, если они вернутся? Вы согласитесь с этим?
uni Alloh biladi. Musulmon odam 3 bolasi bilan olib kirib, begunoh bolamni olib kirib o'tkazib qo'ymasa kerak. Бізде Қазақстанда осындай әйел адамдармен балалар келіп жатыр. Но оларды біздің Қазақстан өзінің спецслужб жасап алып келмейді через Россия арқылы. Сол үшін ойлаймын, если Россияның сыртқы істер министрлігіне Қырғызстаннан хат жазып, сол арқылы не алуға болады. Одан кейін тағы да бір шанстар бар. Если сол жерде қыз каким-то образом бір курдский отрядты көрсе, егер сол арқылы шыға алады. Если курдский отряд пленге алатын болса, онда олар Россияға беріп, Россия арқылы алдыртуға болады. Ол кезде Қырғызстан үкіметі бас тарта алмайды ондай жағдайда. Birinchidan bu xolamizning qizi ayol kishi. Ikkinchidan 3 ta bolasi bor. Uchinchidan bu yerda hattoki ko'chaga chiqqani bombadan qo'rqayotgan qizni Qirg'izistonga qaytib kelish uchun o'zida kuch topa olishi, bu совсем boshqa narsa-da bu. Allohga nola qilib aytaman, 3 bolasi soppa-sog', mana endi 2 hafta bo'ldi tuqqaniga. Soppa-sog' yanimga kelsin deb Allohdan so'rayman. Кто вам может помочь сейчас в этой ситуации, кроме Аллаха? Endi buni mana Allohdan so'rayman birinchi. Shu kimni ashaqqa ketgan yo'l yurig'ini bilsa, shu insonlardan so'rayman. Mana shu respublikada kimki ashaqqa ketayotgani, olib kelayotgani shular orqali eshitar deb men mana shu yerga keldim o'shdan. Ashu bolalar ham shu 3 qizi bilan bolamni go'daylariga rahmi kelsin, ashaqlarda qolib ketmasin. Otasi oxiratda qolib ketdi, oxiratda ko'rishaman deb. Men ham qizim bilan oxiratda qolib ketmay. Qizimni ko'rib, 3 bolasi bilan kelsa bag'rimga bosib, men ham qiz deb umid bilan boqqanman. Albatta qizim bir kun bo'lsa ham yonimda o'tirsin. Shu bilan umid bilan ko'chalarda qayoqqa desa shu yoqqa boryapman bolam. Мы тоже будем молиться. На самом деле очень сложно найти слова утешения в этой ситуации. Это настолько трудно понять ситуацию, что сказать по этому поводу очень сложно. Я благодарю вас, что пришли сюда, набрались смелости рассказать о своей истории. Мы сегодня, я думаю, что смогли еще раз, еще глубже посмотреть на то, что из себя представляет проблема экстремизма. И что эта проблема имеет не только тот образ, который мы видим через телевизор, через интернет, но при этом мы это посмотрели через призму человеческих жизней. И это очень важно, чтобы на самом деле прочувствовать ту боль, ту трагедию, которая касается наших сограждан. Проблема не имеет одного общего измерения, и везде разные причины, разные ситуации толкают на то, чтобы люди уезжали из своих стран для того, чтобы участвовать в чужой войне. Также очень важный ответ, который мы получили, это не перекладывать ответственность на кого-то, да, на государство, на родителей, все-таки это ответственность каждого из нас. Спасибо большое. До скорых встреч.